Астанада тәуелсіз Қазақстанның халық батырлары қоғамдық бірлестігінің республикалық патриоттық журналдың тұсаукесері өтті. Мемлекеттік және ресми тілде шығатын басылымда әлеуметтік ғылыми ауыл шаруашылық жастарға тәрбие беру мәселелері көтеріледі. Еңбек ардагерлердің өмір жолы өнеге етіледі. Бірлестік басшысы Бақытжан Ертаевтың айтуынша, журнал ел батырлары мен өскелең ұрпақтың арасындағы көпір. Журнал үш айда бір рет жарық көреді. Ақсақал бар жеті, ақылсырау бар, жастар бар жеті, болашақ бар. Ол біреу жүруіміз керек, бір басуымыз керек. Отанды бәріміз білеміз, жүрекпен сүйу керек, тілмен емес. Негізгі ойымыз осы жастарға, өскелең ұрпаққа бір тәрбие мәнде соларға ертең үлгі болатындай кісілерді осы журнал бетіне шығарып, шоб ертең біздің жаңағы жастарымыз жаңа қас манақ болғысы келсе дейміз, халық батыры болса дейміз.